теңіз шевройл кен орнында іске асырылатын жобалар арқылы жиырма мыңнан астам жұмыс орны ашылады бұл туралы бүгін энергетика министрі владимир школьник мәлімдеді оның айтуынша келешек кеңею жобасы нысандарының құны 14 миллиард долларды құрайды ал ұңғыма ернеуіндегі қысымды басқару жобасы нысандарына жиырма екі бүтін оннан төрт миллиард доллар жұмсалмақ аталмыш жобалар аясында жиырма мыңнан астам жұмыс орны ашылады осыған орай қазір кадрларды оқыту және даярлау шаралары қолға алынған аталмыш ауқымды жоба Жаңа мұнай өңдеу зауытын салуда жоспарланған оның қуаты жылына 12 миллион тонны болмақ жылына 9 бүтін оннан 4 миллиард текше метр шикі газды қайта тартуға әлеуетті нысандар салуда қарастырылған по поводу тенгиза сразус теңіз тенг шевройл жобасын кеңейтуге келсек серіктестер 2015 мың он жылдың соңына дейін қаржыландыру мәселесін шешпек қазіргі уақытта ұңғыма үрнемндегі қысымды басқару жобасы аясында теңіз шевройл өндірісін одан әрі дамыту жоспарлануда жобаны іске асыру теңіз шевройлда мұнайдың жылдық өндірісін жиырма миллион тоннадан отыз сегіз миллион тоннаға дейін жеткізеді